Bismillahirrahmanirrahim. Hurmetli cemaat, kasiyette meşitke basıp gelgen her bir kadamlarımızda Allah Ta'ala savapları gajasın. Bugünkü okuyduğun ayetimiz Nisa suresinin 103. ayeti. Allah Ta'ala bizlerge bu ayette bulay değil. Estaizu billah. Fe izâ qadaytum us-salâte fezkurullâhe qiyâmen ve ku'ûden وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا صدق الله العظيم الله تعالى bizlerge bu ayette bulay deydi qaşan namaz ötep bolsaŋdar namazdan keyin Allah'ını turup nemesi oturup jäne jatqan boyda eske alıŋdar qaşan tınıştalsaŋdar onda namazdı toluq orındaŋdar. Өйткені намаз мұсылмандарға, мүміндерге белгілі бір арнайы уақыттарда парыз етілді, дейді Алла Тағала. Міне, бұл аяттан біздің ұғынатынымыз, құрметті жамағат, бұрын жаугершілік уақытта, пайғамбарымыздың уақытында, ел, халық, сахабалардың уақытында тыныш болмай тұрған уақытта, кешегі аятта айтып кеткен болатын, ол уақытта не істейді? Намазды қысқартып оқиды. Сапарда жүргенде біз не істейміз? Қысқартып оқиымыз. Бұл Алланың жеңілдігі. Ал енді жаудан аман болсаңдар дейді. Ғалымдар айтады, жаудан, қорқыныштан аман есен болсаңдар, намаздарыңды толық орындаңдар дейді. Және сәждені, рукуқтерді сондай бір хушуъ дейді. Рукуқ сәжделерді барлық шарттарымен Хушуқ деген Алланы көріп тұрғандай, бір сондай бір кең, сондай бір иманға толы бір іс-әрекетпен, амалмен намаздарыңды оқыңдар дейді Алла Тағала. Жалпы бұл аятта ең соңғы неде инна салата канат алал муъминина китабан мауқута. Мұсылмандарға өйткені намаз арнайы белгілі бір уақыттарда парыз етілді дейді. Сапардан аман болсақ, сапарда болмасақ, намазымызды толық оқимыз. Және намаздан кейінгі тәсбихаттарды да Алла Тағала осы жерде Алланың зікірін көбейтіңдер деп айтып жатыр. Және арнайы бір уақыттарда, мысалы, таң намазының өзінің уақыты бар. Бесін намазы күн ауғаннан кейін, асыр уақытына дейін, екінті уақытына дейін. Асыр уақыты, екінті намазының уақыты, Ханафи мазхабы бойынша, адам бойының көлеңкесі 2 есе ұзарғаннан кейін күн батқанға дейін уақыт дейді. Тіпті ақшам уақыты кіріп кетсе де, ақшам уақытының имам мешітте алғашқы ракағаты оқылып жатқанға дейін екінті намазын кіріп келген адам оқып алуға болады деген жерлер бар. Міне, сондай және құптан намазының уақыты ақшам уақытынан кейінгі 1.5 уақыт арасы, 1.5 сағат. Міне, осы уақыттарда намаз оқу парыз етілді дейді Алла Тағала. Міне, сол себептен әр намазымыздың өзінің парыз болуына да Ханафи мазхабы осы аяттардан дәлел алады. Сол себептен құрметті жамағат, пайғамбарымыздың көп деген хадистері бар. Намаз оқимыз, бірақ арнайы бір уақыттарда. Және бірақ кейде не істейміз? Пендешілікке салды намазды уақытын өткізіп, ұйықтап немесе басқа бір дүниенің тіршілігіне алданып, намазды ұмытып кететін уақыттарымыз болады. Міне, сол себептен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам сахабаларға айтады: "Айюл а'мали афзал?" Пайғамбарымыздан сахабалар сұрайды: "Қайсы амалдар ең абзал амалдар?" деп Имам Бухарида келеді бұл хадис. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам не дейді? "Ас-салату аля вақтиха." Өз уақытында оқылған намаз деп жауап берген екен пайғамбарымыз. Кейін қайсы амал деген уақытта Биррул валидейн. Ата-анаға жақсылық қылу деген екен пайғамбарымыз. Міне, сол себептен біздің жасайтын сондай бір ұлы амалдарымыздың бірі өз уақытында оқылған намаз және әке шешеге ата-анаға жақсылық жасау екен. Алла Тағала осы ата-анаға жақсылық қылып, өз уақытында намаздарымызды қаза қылмай ада қылатын мұсылмандардан болуды Алла Тағала нәсіп етсін. Уа ахиру дауана анилхамдулиллахи раббиль аламин. Аллаһу акбар.